Всем добрый день. Как ваши дела? Қайсыздар? Дала тағы да қыс болып кетіпті. Пришлось надеть свою панамочку. Мына жақта ару бар. Қарашы, жаным. Пусеной. Короче. Арумен жүрсен осы. В общем, біз қазір тренировкаға кетіп бара жатырмыз. Тренировка дегенде биге жазылдық. Ару екеуміз. В прошлый раз үшеуміз Альбина мен Аруна болып жазылдық та жасванға. Бірақ үшеуміз де ұйықта қалдық. Қазір не болып кетті, қай жа кеттім? Қазір ұйқының планын орындап жатырмыз. Сол, бүгін Альбина енді бізбен бара алмай қалды, бірақ Ару екеуміз жиналдық. Қазір видео салам. За что нам это, прикиньте? Ужас! Дома? Да. Кажется, есть. Где? Второй этаж деді. Мама, менің балағым бәрі су болды. Ужас, біз әйтеуір жүрген жүрегіміз осы өмірі, да? Ужас, не ударься. Бәрін айтып отырам, бірақ ештеме түсінбесе не деймін енді. Мойныңа не болып асылып қалдым. Довели сондай состояниеге. Реанимациядан бірақ шықтым комадан. Әбден сөзбен жеп жерді. Сөз сүйектен өтеді, білесіздер ғой бәріңіз. Сондай жағдайға дейін жеткеннен кейін не істеймін енді? Ары қарай жүре берейін ба? Сіздердің ойларыңызша. Сондай жағдайға жеткізгеннен кейін не істеймін енді басқа? Менің де отбасым бар, менің де әке-шешем бар, менің де қарайтын туыстарым бар. Егер барлығы бірдей болу керек болатын болса, онда ол да неғып сөйтіп істемеді деген сияқты нәрсе ғой. Қайырлы таң или қайырлы күн баршаңызға. Мен недавно болып тұрғаныма өзі түнгі сағат, таңғы сағат 5-6-таман сонда да жатқан болатын. Енді ғана тұрып, өз-өзіме келіп нормально отырмын. В принципе, мен жазған видеомды ешкім түсінбей жатыр ғой, салған видеомды. Мен ешкім жамандағым келмейді, реально ондай нәрседен шаршадым мен. Жамандау деп те айтпаймын, просто ішімдегі қалып кеткен, былай айтқанда жанайқайым деп біліңіздерші. Бір қатты ешкім туралы да айтқым келмейді, бірақ дегенмен қазір көп деген андай қыздардан сообщение келіп жатыр да, негізінде маған қыздың енді жауы емес деп көбісі айтып жатады ғой. Мүмкін сол үшін жіберіп жатқан шығар деп те ойлаймын. Біздің әлі официально ажыраспадық, бірақ дегенмен істеп жүргендер бар екен да. Просто сол нәрсе ішіме қатты ашып, енді тиіп кетті. Мен уже ешкімді бір жазғырғым да келмейді, ештеме істегім келмейді. Қазіргі таңда болып жатқан ситуациялар өте көп нәрсені маған енді түсіндіріп жатыр да, негізінде. Әсіресе жалпы қасыңдағы ер адамға да сенбеу керек екенін түсініп жатырмын. Себебі, например, қазір маған қыздар жүріп жатыр дедім ғой. Сол перепискаларды жүріп жатыр негізінде Фархатпен. Енді ол адам біздің ажырасқанымыз официально әлі болмаса да, ұзақ уақыт өтпесе де қыздарға танысайық, кездесейік, тағы бір нәрсе ұнап жүреді негізінде маған деген сияқты көп нәрселерін жазып жіберіпті да. И соны ойлаймын, қалай ол ер адам сразу не істей алады, мен өзіне жазам ғой. Қазір неме істемегенде көп, как там, ажыраспағанымызға әлі біраз ғой деп ше, типа әлі ажырасқан жоқпыз ғой деген сияқты. И маған айтады да, типа, мен өзімді солай алдап жүрмін ғой деген сияқты. Типа, қыздарға барып, қыздарды алдап сөйтіп жүру, оның өзінің алданышы екен да. И мен қыздар сіздерге айтам, жүріп жатқан қыздар болсын, соған сеніп отырған қыздар болсын, просто адам сіздерге ажырасқаннан кейін сразу жазатын болса, ондай адамнан қорқу керек сияқты меніңше. Өйткені білесіздер да, өздеріңіздің ешқандай сізге деген искренне чувство болмайтын, немесе өздеріңіздің жай ғана ойыншық болуларыңызды өздеріңіз қалайсыздар. болмаса бір любовница, тағы бір басқаның рөлін соны
жаққа сомдап жаңағыдай үйреніп қалған адамдар мүмкін сондайға келсе ма деп ойлаймын. Өзім кішкене қыз екендеріңізді бағаласаңыздар деген сөзім ғой. Мен уже ешкім туралы, ешкім үшін көз жасымды төгетін адам емеспін да, уже шаршадым ондай нәрседен. Қиналдым, маған оңай болған жоқ. Енді как-никак екінші рет сондай атаққа қалып тұрмын да. Қыз баласының артынан ереді, ер баласының артынан ұмтылып кетеді ғой, расымен де. Ешкім сені бүйтіп арқаңнан қақпайды да. Сол себепті расымен де қыз баласының орны жоқ бұл өмірде. Бір ретінде сондай нәрсе салып едім. Енем жерден алып жүрген салған еді, бірақ енді ол нәрсе мүмкін өзінің тілімнен болған шығар. Сөйтіп қыз баласының орны жоқ деп мүмкін шамдарына тиген шығар, бірақ ол расымен екен да. Қазір айтсам, сенің ешқай жерде орның бағаланбайды, сені ешкім түсінбейді деген сияқты нәрселер ғой. Жылап жүрсің, бүйтіп жүрсің деген сияқты адамдар көп жазады. Типа енді айтып жатыр ғой, Мадина өзің емес па соған таныстыққа ұсыныс жасаған, бүйткен, сөйткен деген сияқты. Ешкім ойбай мен айырылсам, мен ажырасам ау деп ешкім жаңағыдай рисковать етпейді. Мен көріп жүрдім жұмыста ол кісінің қандай кісі екенін негізінде. Бірақ енді үйленгеннен кейін бәрі по-любому басқаша болады ғой. Мүмкін давка болды ма екен, мүмкін басқа нәрсе болды ма екен. Осындай нәрсеге жеттік, осындай итогқа жеттік деген сияқты. Бұның барлығы жақсы нәрсе емес, мен де білемін. Бірақ адамның күні адаммен дейді. Адамның күні адаммен. Мен де әлі бақытты болам. Мен әлі өзімнің өмірімді талай жетпеген жетістіктерге жетемін. Әлі мақсаттарым көп. Маған берілген екінші мүмкіндік, ол мен енді бұл айтқанда Алла Тағаланың сыйы деп білемін да. Себебі бәленбай уақыт тұрып қалу сол жерде, одан кейін комаға түсу, потом реанимацияға түсу, потом барып бірақ палатаға шығу деген нәрсе, білмеймін, Алла Тағаланың маған берген сыйы деп ойлаймын. Мен енді бұл өмірмен рисковать еткім келмейді. Рисковать етпеймін да. Мен бұл өмірімді ең жақсы жағынан сүргім келеді. Маған берілген мүмкіндікті мен барынша пайдаланғым келеді. Мен ненужный нәрселерге босқа уақытымды жұмсағым келмейді. И сол себепті бұл нәрсе мүмкін точкасы болатын шығар барлығының. Барлығы все к лучшему. Барлығы жаңағыдай айтып жатыр ма, все к лучшему. Еш нәрсе бекерден бекер болмайды. Бұл маған берілген мүмкін ажырасу да мүмкін екінші мүмкіндік шығар. Сен дұрыс жолға келмедің, дұрыс жол таңдамадың деген шығар мүмкін. Мен өзімді өте қатты жақсы көремін. Басымды тік көтеріп жүре алатындай халдемін да негізінде. Ешкімге бір басымды иіп болмаса иіліп мен олардан кешірім сұрап басқа нәрсе істейтіндей адам емеспін. Уже мен білем қай жерге жеткенімді, қай жерде тұрғанымды, не нәрсе болған, және де итогтың барлығын білем. Сол себепті білем, енді хайт жазып жатқандар бар, Мадина өзің деген сияқты барлығына кінәлі деп, бір аузынан бір жақсы сөз түспейтін адам екенсің деген сияқты жазып жатқандар. Білем, елдің аузына қақпақ болмаймын, болғым да келмейді. Айта беріңіздер. Алла Тағала бәрін көріп тұр ғой, кімнің ақ, кімнің жақ екен. Фархат неме істемейді, қалайша ақталмайды деп айтып жатсыздар, ақталатын несі бар оның? Ақтала да алмайды ғой. Мен шырылдап барлығын шындықты айтып жатқан кезде ол просто күліп отырады. Содан кейін әр адам егер мүмкіндіктер болатын болса, немесе қолдарынан келетін болса, ешқайсысы тіпті өздерінің өмірлерімен рисковать ете бермейді. Значит, сондай бір үлкен причина болған деген сөз кішкене ойлансаңыздаршы. Мен осындай халге жететіндей, өзімді тастап жіберетіндей, быт-шыт болып өмірімнің былай айтқанда 180 градусқа өзгеріне барлығына енді кінәлі демеймін, себепкер болған адамдар бар ғой. Сол себепті кішкене мен де кезінде осуждать ететін барлығын. Мынау неге бүйтеді, мынау осындай ма ау деген сияқты. Өзім басым айналып келді ғой. Сол сияқты осуждать етпей қойып, лучше
әр 32 тістен шыққан әрбір сөзімізге абай болайық деп айтқым келеді да. Себебі ол нәрсе айналып келуі мүмкін, карма по-любому сіздерді тауып алады деген сияқты. Лучше не надо так осуждать, я так думаю. Бәленбай нәрсеге куә болдым ғой негізінде. Жылап көзден көз қалмапты ғой деп жазып жатқандар бар. Я расымен уже жылап болдым, пикына жеттім, шаршадым. Менің ойымша Алла тағала маған жақсы бір мүмкіндіктер дайындап тұрған шығар. Жақсы бір жол сілтеп мүмкін. Соған сенем. Алла тағалам барына, барлығына, құдіретіне, маған жақсы нәрсе дайындап тұрғанына мен сенем. Екі күйеуді қатырмадың деп жатсыңдар. Біріншісінде мен күйеуге жақсы көріп шыққан жоқпын ғой, мен алып қашып кетті деген сияқты. Мәжбүрлі түрде болғаннан кейін, оны мен бүйтіп күйеуге шықтым деп те санамаймын, ладно. Бірақ екінші ретінде мен жақсы көргеннен кейін былай қарап тұрсам, екі әйелді қатырмаған, біреуін баласымен, біреуін енді көріп тұрсыздар не болғанын, осындай халге жеткізетіндей ер адам қандай адам.